бүгінгі матчқа шолу. Өмірбеков алғашқы соққы жасаған еді. Сапарбек Сибинге. Және алғашқы гол. Қатысқан Кенесбай Алыспан әдемі соққы жасап, бұнда бірінші голдың авторы атанды. Әдемі гол. Шульга осы жерде айласын асыра алмады. Енгі қорғаушылар да ары кетік. Және осы жерде енді олар сыр берді қорғанысы, яғни және Снежный Барсы екінші гол салды. Тағы да қайталап көрейік. Никита Селезнев қақпашынан келген шайбаны Лагердің шабуылы және әдемі Болдин бас берем деп тұрып қақпаға шайбан тоғытып жіберді және Павленко осы соққа Данил Васильевтің соққысы одан кейін де құлагер шабуыл тоқтатпады. Болдин кезекті рет шабуыл жасады, алайда сәттілік жетіспеді. Осы тұста Макеев те шабуылдап көрді және овертаймда Алихан Өмірбеков жеңіс голын салды. Бірінші болып оны құттықтаған Әлібек. Осылайша Швенко овертаймда өкінішке орай шайба жіберіп алды және елордалық жалынды жастардың қуанышы. Бұл матчты жүргізген мен Мерей Қалиасқар және менің әріптесім Сергей Яныбаев. Статистика назарларыңызда 26-32 соққы бойынша құлагер алды және айып бойынша да 8-де алды. Ертең кезекті ойын осы командалар арасында дәл осы уақытта эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар, мерейлеріңіз үстем болсын.